Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бүгін өте дәмді шайға арналған оңай дайындалатын қаймақты бәліш әзірлейміз. Видеоны қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп, белсенділік танытып қойсаңыздар екен. Ең алдымен бәлішті жасау үшін шекерге бір жұмыртқамызды салып, екеуін жақсылап араластырып аламыз. Келесі кезекте ұнымызға бір шай қасық қамыр қопсытқышымызды саламыз. Ұнның үстіне осындай бөліктерге бөліп туралған сары майымызды салып, қолымызбен еземіз. Енді ұнымыз бен жұмыртқалы массамызды бірге қосып, араластырып қамыр илейміз. Дайын болған қамырымызды осындай пакетикке салып, 10-15 минутқа тоңазытқышқа салып аламыз. Оған дейін бәліштің салмасын дайындайтын боламыз. 4 жұмыртқамызға шекерді салып, жақсылап араластырамыз. Енді үстіне қаймақ саламыз. Мен осындай шелектегі қаймақты пайдаландым. Барлығы біркелкі масса болғанша араластырамыз. Формамызға тоңазытқыштан шыққан қамырды салып, қолымызбен осылай жан-жағына жайып шығамыз. Қамырды осылай шет-шеттеріне шығарып жайып шыққан соң, ішіне жаңағы салмамызды құямыз. 170-180 градуста қызып тұрған пешімізге салып, 35-40 минуттай пісіріп аламыз. Бәліш осылай пісіп шыққан кезде, біздің қаймағымыз әлі қатпай, осылай қимылдап тұрады. Ол ештеңе етпейді, біз тоңазытқышқа 2-3 сағатқа салып аламыз. 2-3 сағат тоңазытқышта тұрған бәлішті осылай формадан ажыратып, шайға пайдалана берсек болады. Көпшілік ұнататын осы қаймақты бәлішті мен ұсынған рецепт бойынша жасап көріңіздер. Ешқандай да өкінбейсіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға үлкен рахмет. Сіздермен бірге болған Әсел.